22 маусым күні толғандар өте мақты адамдар. Оларды тәуелсіздік пен өз қадырын сезу қасиеттері сипаттайды. Бұл күні толған әйелдерін ойлау қабілеті ер адамдардыкі сияқты дамыған. Оларының көбісі шектеусіз бостандықты талап етеді. Олар басқа адамдарынан айрықша ойлау қабілеті мен озықтылығы арқылы ерекшеленеді. Өздерін бақытты сезіну үшін көп еңбек ететін жандар. Оларға эмоционалды мазасыздық пен мамандық тыңдаудағы батылсыздық бейім. Сол себепті ойлаған мақсаттарына жетпей қалуы мүмкін. Олар басқа адамдардан айрықша ойлау қабілеті мен озықтылығы арқылы ерекшеленеді. Өздерін бақытты сезіну үшін көп еңбек етеді. Оларға эмоционалды мазасыздық пен мамандық тыңдаудағы батылсыздық бейім. Сол себепті ойлаған мақсаттарына жетпей қалуы мүмкін. Көбісі немен айналысатынын табу үшін көп тәжірибе жасайды. Олардың өнер мен діни салаларында шамалары орасан зор. Сондай-ақ қызмет пен мамандықтарына көп уақыт бөлгендіктен серіктеріне уақыт таппай жатады. Бірақ жеке өмірі мен қызметтерін бірге ұстаса, серіктері үй іші шаруаларын өздеріне алады. Оларға өздерін түсінетін, өздерінің ізденістерін шектемейтін адал және мейірімді серіктер қажет.